Елімізде заң кеңесшілерінің бірыңғай республикалық алқасы құрылмақ. Осы ретте адвокаттық қызмет туралы заң жобасына өзгеріс енгізілмек. Бұл бастама заңгерлік көмек көрсету саласында бірқатар өзекті мәселелерді тиімді шешуге септігін тигізеді. Заң жобасындағы жаңашылдықтар төңірегінде тілшіміз әңгімелейді. Адвокаты қызметтер бойынша заңға өзгертулер енгізілмек. Қазір бұл құжат үкімет қарауына жіберілді. Заң жобасы құқықтанушылардың жұмысын жетілдіруге бағытталмақ. Онда палата жұмысына қатысты мәселелер қаралмақ. Мақсат заңгерлік көмектер мен қызмет көрсетудің сапасын арттыру. Республика Қазақстан настоящее время Қазақстанда 86 заң кеңесшілер палатасы жұмыс істейді. Мұндай ұйымдарға мүшелік ететін заңгерлер санын 200 адамға дейін арттырған дұрыс. Жаңа заңда осындай тетіктер қаралған және де адвокаттар көрсететін кәсіп қызметтердің сапасына тиімді бақылау жүргізілмек. Енгізілетін жаңа нормаларға сәйкес елімізде заң кеңесшілерінің бірыңғай республикалық алқасы құрылмақ. Оның міндеті адвокаттардың қызметін оңтайландыруға бағытталған және құқықтық қызмет көрсету саласында ақпараттық база қалыптастырылмақ. Сол сияқты сала мамандарының біліктілігін қамтамасыз ету мәселесі де қолға алынбақ. Чтобы вступить в палату, заң кеңесшілер палатасы мүшесіне жоғары білімі бар мамандар қабылданады. Және заңгерлердің 2 жылдық жұмыс өтілі болуы керек. Жаңа заңнама аясында құқықтық мәселелер бойынша қызмет көрсететін ұйымдардың жұмысын жандандыру көзделген. Қостанайлық заңгерлер жобаға енгізілетін жаңашылдықтарды қолдайтындарын айтады. Өткені азаматтардың құқықтарын қорғауда орның артықшылығы көп. Инара Барсағыбаева, Полина Депутатова, Арман Шалабаев, Қостанай арнасы.